Бір ауыл бір өнім жобасы Қазақстанда бұл мен кәсіпкер кәсіпкерлік әлеуетін дамыту бизнесті қолдау жөндегі ұлттық жоба аясында басталды. Оның негізгі мақсаты жергілікті өнімнің сапасын арттыру, жергілікті брендтерді құру, маркетинг пен нарықтағы өнімнің құндылығын арттыру. Өңірде бұл жобаға қатысуға 15 тауар өндіруші өтінім берген. Тамыз айының басында байқау өтіп, жеңімпаздар анықталды. Олардың қатарында қызылжарлық кәсіпкер Лариса Первушина бар. Лариса Первушина Бескөл ауылының тұрғыны. Ол осыдан біраз уақыт бұрын сабын шығаратын шағын кәсіп бастаған. Бүгінгі күні кәсіпкерден ісі өрге басқан. Өнім негізінен күрке тауықтың жұмыртқасынан дайындалады. Сабынды жасауға кәсіпкерге балаларды көмектесіп тұрады. Мне нравится этим заниматься. Маған бұл кәсіппен айналысқан қатты ұнайды. Бұған дейін тігін тігумен айналыстым, бірақ ол қызығушылығым көп қосылмады. Сабын жасаумен 2018 жылдан бері айналысып келемін. 2021 жылы курстан өтіп табиғи сабын дизайнері сертификатын алдым. Биыл маған тауар өндірушілердің жобасына қатысуға ұсыныс келіп түсті. Шарт бойынша жергілікті шикізаттан шығатын өнім болуы тиіс еді. Мен осы жобаға қатысып, бағымды сынамаққа бекіндім. Лариса Первушина мамандығы бойынша заңгер, 5 баланың анасы. Ол жоба аясында жергілікті кәсіпкерлер Лариса Колесникова мен Сара Сатыбалдинамен танысып, қазір олардан сабынға қажетті шикізат, жүн мен майды сатып алады. Қазіргі таңда олар ортақ өнімді бірлесе саудалап жатыр. Мен Қызылжар аудандық кәсіпкерлер палатасының іскер әйелдер кеңесінің мүшесімін. Біз әріптестерімізбен әрдайым бір-бірімізге қолдау көрсетіп, қол ұшын береміз. Қазіргі уақытта шағын қой фермасын ұстап отырмыз. Гисар тұқымды қойды өсіреміз. Бір кездері Лариса менен көмек сұраған болатын, сол кезде екеуміз өзара тауар алмастық. Мен өз тарапынан оған қойдың майы мен жүнін берсем, ол маған сатылымға шығаруға сабын ұсынды. Бір ауыл бір өнім жобасы кәсіпкерлерге жергілікті нарықты құруға және де өнімдерді барынша тиімді түрде танытуға мүмкіндік береді. Сегодня мы находимся. Бүгін біз Қызылжар ауданы Бескөл ауылындамыз. Мұнда іскер әйелдер бірігіп жұмыс істеп, осы жылдың маусым айынан бастап жергілікті өнім өндірушілер жобасына қатысты. Біз мұнда кәсіпкерлерді ірі өндірушілермен бәсекеге түсірмей, керісінше табиғи сапаға мән береміз. Осылайша жергілікті тұрғындардың тарапынан қолдау тапқымыз келеді. Бір ауыл бір өнім жоба байқауының ұйымдастырушыларының айтуынша, өндірілген өнім брендинг пен сертификаттауды қоса алғанда одан әрі маркетингті қолдауға ие болады. Ал бұл өз кезегінде оның нарықтағы танылуын арттырып қана қоймай, экспортқа шығаруға да ықпал етеді. Алдияр Жылқайдаров, Елена Горбайн, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.